Ел экономикасы алдағы 3 жылда 3,5-4,5% аралығында өседі. Ұлттық банк осындай болжам жасады. Қаржы ұйымының мәлімдеуінше мұнай өндірісі мен экспорты ұлғаю мүмкін. Бұл жайында Бағыт бағамайдарында баяндалады. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы кеңейтіледі. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров мәлім етті. Оның айтуынша бағдарлама іске асқалы бері бюджет саласының 1,1 миллионнан астам қызметкерінің жалақысы өскен. Оның ішінде дәрігерлер мен педагогтардың, орта медициналық персонал мен бюджеттік ұйым қызметкерлерінің жалақысы артқан. Енді бағдарламаны 2029 жылға дейін өзектендіру, яғни республикалық және өңірлік деңгейлерге бөлу қарастырылып отыр. Әлеуметтік желілердегі қаржы алаяқтары пайызсыз несие алып береміз деп елді алдауға көшкен. Сарапшылар азаматтарды сондай жарнамалардан сақтануға шақырып отыр. Мұндай алаяқтар Telegram, WhatsApp әлеуметтік желілерінде кең тарай бастаған. Олар өз арналарын белсенді түрде жүргізіп, ақшаға мұқтаж адамның бәріне көмектесеміз. Ресми жұмысыңыз болмаса да несие алып береміз. Немесе несие рәсімдегендерге бір айда жауап береміз деген жарнамаларын көбейткен. Мұндай қулардың арбауына түсіп қалмау үшін не істеу керек? Бұл туралы маманнан сұрасақ. Олар тек қана WhatsApp желісімен немесе Telegram желісімен сөйлеседі. Өйткені ол жерде өшіріп тастауы да мүмкін, жазғандар мысалы, и жоғалып бара жатқан мысалы хабарларыма режимі бар. Алаяқтар әртүрлі шоттарда арасына заң салған мысалы ақша аударып дроперлерді пайдаланады. Дропер дегеніміз енді анау солардың ақша шешетін көмекшілері. Олар ақша шешеді, өздеріне мысалы 10-20% өздеріне қалтасына алады да, басқасын бәрі сол алаяқтарға жібереді. Ел экономикасы алдағы 3 жылда 3,5-4,5% аралығында өседі. Ұлттық банк осындай болжам жасады. Бас банктің мәлімдеуінше мұнай өндірісі мен экспорты жоғарылауы мүмкін. Соған байланысты экономикалық өсім болжамы да қайта қаралып отыр. Ал мұнай саудасының артуына саудадағы әріптес елдер экономикаларының біртіндеп қалпына келе бастауы себеп болмақ. Дегенмен жалпы ішкі өнім өсіміне кері әсер ететін жағдайлар да жоқ емес. Мәселен, экспортымызды жеткізу жолдарындағы көлік, логистикалық мәселелер. Оған қоса мұнай өндірудің межелі жоспарына жету де қиындауы мүмкін. 2023 жылдың қаңтарында екінші деңгейлі банктер мен банктік емес жекелеген айырбастау пункттерінде жалпы салмағы 79,5 келі 2364 алтын құйма сатылды. 2017 жылы халыққа тазартылған алтын құймаларды сату және сатып алу бағдарламасы басталғалы бері жалпы салмағы 3,9 тонна 115209 алтын құйма сатылған. Олар 5 түрлі 5, 10, 20, 50 және 100 грамм салмақта ұсынылады. Соның ішінде 10 граммдағы ең үлкен сұраныста болып шықты. Айта кетейік, бағдарлама басталғалы екінші деңгейлі банктер мен банктік емес жекелеген пункттер жалпы сатылған құймалардың 17%-ын кері сатып алған. Әлем жаңалықтарына келсек, Еуропада газ бағасы апта басында текше метріне 520 доллардан да төмен түсіп кетті. Сөйтіп 2021 жылдың тамыз айынан бері ең төменгі көрсеткішке жетті. ICE London биржасы мәліметтеріне қарағанда алдағы наурыз айында келісімді бағалар саудасы 1000 текше метрге 554,9 доллардан бастап ашылған еді. Ал іс жүзінде ең жоғарғы баға 514,7 доллар ғана болды. Бұл көрсеткіштердің бәрі алдыңғы күндерден бағаның біршама төмендегенін білдіреді. Былтырғы осы кездегі бағалармен салыстырғанда 3 есеге дейін арзандап кеткен. Ол кезде 1555 доллар тұрған еді. Ал Еуропадағы былтырғы газ бағасының рекордты көрсеткіші 7 наурызда 3900 долларға дейін барғанын айта кетейік. Тек кешелі бері ғана көгілдір отын құны біршама көтеріле бастады. Қазір шамамен 543 доллардан саудаланып жатыр. АКШ компаниялары ChatGPT нейрожелісін белсенді қолдана бастаған. Жұмыс берушілер арасында жүргізілген сауалнама нәтижесінде жартысында жуығы чатбот қызметкерлердің орнын басқан. ResumeBuilder.com сайтының хабарлауынша оның қызметін пайдаланғысы келетіндердің қатары артып келеді. Мәселен, сауалнамаға қатысқандардың 66% код жазуға қолданса, 58%-ында копирайтерді алмастырған. Тұтынушыларды қолдау және құжат дайындау барысында да белсенді қолдана бастаған. Одан бөлек вакансия талаптарын жасау, сұхбатқа шақыру сынды қызметтерді де тиімді атқарып берген. Ең қызығы, сауалнамаға қатысушылардың бәрі де чатбот қызметін пайдалану арқылы шығынын үнемдегенін айтқан.
енді олардың 93% жаңа технология қызметін одан әрі кеңірек қолдануға бекініп отыр. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.